Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Қазақ тілі сабағына қош келдіңдер. Бүгінгі сабақтың тақырыбы жайсыз күн. Тема нашего урока непогода. Мы будем сегодня говорить о ненастной погоде. Жаңа сөздермен таныс болайық. Жел, ветер. Ерте, рано, кеш, поздно. Сәуле, луч. Күннің күркіреуі. Это гром или же гроза. Құлау, упасть или же падать. Қолайлы, удобный. Бірінші тапсырмаға көшейік. Сөйлемдерді толықтыр. Дополните данное предложение. Өздеріңді тексеріңдер. Проверьте себя. Мен бүгін ерте тұрдым. Сабаққа кешікпей бардым. Я сегодня встал рано. В школу пошел без опоздания. Міне, кеш болды. Жаңбыр әлі жауып тұр. Вот и наступил вечер. Все еще идет дождь. Солтүстіктен салқын жел соғады. С севера дует холодный ветер. Күн күркіреді, дауыл соқты, ауладағы ағаштар құлады. Гремит гром, разразилась буря, во дворе упали деревья. Жаңбыр жауып күн күркіреді. Өте жайсыз күн болды. Пошел дождь и прогремел гром. Была ненастная погода. Келесі кестеге назар аударайық. Сөйлемдерді оқы, мағыналарын салыстыр. То есть прочитаем предложение и сравним. Рассмотрим первое предложение. Салқын жел соқты. Подул прохладный ветер. Сап салқын жел соқты. Подул весьма холодный ветер. Теперь смотрите. В первом предложении слово салқын, прохладный, отвечает на вопрос қандай, какой. Это прилагательное, которое обозначает признак предмета. Рассмотрим второе предложение. Сап салқын жел соқты. Здесь слово сап салқын. Это одна из форм прилагательных. Превосходная степень. То есть здесь само слово говорит о том, что здесь обозначается высшая степень качества признака. Превосходная степень, кшитпелешрай, образуется повторением первого слога, после которого добавляется суффикс «п». Первый удвоенный слог пишется через дефис. То есть сап, салқын. Здесь усилительный слог сап. Сіздерге түсінікті болса, келесі тапсырманы орындайық. Берілген сөздердің мағынасын күшейтіп, айтып, сөздермен сөйлем құрау. Выполним следующее задание. Данные прилагательные напишите в превосходной степени, а затем составьте с ними предложение. Өте жақсы, ондай болса өздерін тексеріңдер. Сап-сары. Сары – это желтое, да? А сап-сары – прижелтое. Аспандағы күннің түсі сап-сары. Цвет солнца на небе – желтое-прижелтое. Суретке қарап, күн райының өзгеруі туралы әңгіме құрап айт. Посмотрите на картинку и составьте рассказ об изменении погоды. Тамаша, олай болса өзіміздің әңгімемізді оқиық. Прочитаем свой рассказ. Айжан серуенге шықты. Күн ап-ашық болды. Кенеттен ауа райы күрт өзгерді. Күн күркіреді, жел соқты. Кейін жаңбыр жауды. Айжанның үсті су болды. Ол жылдам үйіне жүгірді. Айжан көңілсіз, өйткені бүгін жайсыз күн болды. Айжан вышла погулять. Погода была ясная-приясная. И вдруг резко изменилась погода. Прогремел гром, подул ветер, затем пошел дождь. Айжан промокла. Она быстро побежала домой. Айжан без настроения, потому что на улице непогода. Келесі тапсырмада
сурет бойынша шағын әңгіме жазасыздар да сөздерді қолданасыздар. Следующее задание. Используя слова ниже, напишите небольшой рассказ. Тамаша. Өздеріңді тексеріңдер. Молодцы. Проверьте себя. Келесі тапсырма мәтін бөліктерінің ретін анықта. Следующее задание. Определите порядок частей текста. Сонымен өздеріңді тексеріңдер. Проверьте себя. Бүгін Сәуле ұйқыдан тұрды. Ол бет қолын жуды, тез киінді. Таза ауада жаттығу жасауды ойлап сыртқа шықты. Сегодня Сауля проснулась очень рано, умылась и быстро оделась. Затем вышла на улицу, чтобы позаниматься на свежем воздухе. Айнала тып-тыныш болды. Сәуле жаттығу жасады, одан кейін жүгірді. Вокруг было очень тихо. Сәуле сделала утреннее упражнение, затем побежала. Кенет жел соқты. Аспанды бұлт жауып күн күркіреді. Көп кешікпей жаңбыр жауды. Вдруг подул сильный ветер. Появились тучи. Прогремел гром. Немного погодя, полил дождь. Күн райы өте қолайсыз, жайсыз болды. Сәуле үйіне жеткенше бірнеше рет құлады. Үсті басы әбден балшық болды. Погода была ненастная. Сәуле, пока дошла до дома, упала несколько раз. Она замарала свою одежду. Келесі тапсырмада қарсы мәндес сөздерді табу керек. Найдите слова, противоположные по значению. Жарайсыңдар, балалар. Өздеріңді тексеріңдер. Молодцы. Проверьте себя. Қолайлы. Қолайсыз. Удобный, неудобный. Ерте. Кеш. Рано. Поздно. Шулы. Тыныш, шумный. Тихий. Ыстық, суық. Горячий, холодный. Қараңғы, жарық. Темно, светло. Тамаша. Үйге тапсырма. Жаңа сөздерді қайталау. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар. Назарларыңа рахмет.